Ал енді жаһаннан бірер ақпар, Түркияда президент сайлауы аяқталды. Сайлаушылардың саяси белсенділігі қандай, алдын ала нәтиже қандай? Бұл жөнінде меншікті тілшіміз Меруерт Қанағаттан сұрап білейік. Қайырлы кеш, Меруерт. Сайлау науқаны қалай өтті? Жалпы Түркиядағы атмосфера қалай? Өзіңіз толықтырып айтып берсеңіз. Меруерт. Армысыз Қасымхан, Түркияда президенттік сайлау осыдан бір сағат бұрын аяқталды. Жергілікті сайлау учаскелерінде азаматтар бүгін таңғы 8:00-ден кешкі 5-ке дейін 9 сағат бойы дауыс берді. Дауыс беру процесінің соңғы минуттарына дейін сайлау учаскелеріне жүгіріп келіп азаматтық борышын орындап жатқандарды да көрдік. Әзірге сайлау нәтижесі белгісіз. Дегенмен жоғарғы сайлау кеңесі төрағасының мәліметінше бұл жолғы қорытынды 14 мамырға қарағанда ерте жарияланбақ, себебі екі ғана кандидат бар. Азаматтар сайлау учаскесінде оларға берілген мөрді басу арқылы өз таңдауын жасайды. Төрағасы мәлімдеме жасаған еді, назарларыңызға ұсынамыз. Bugün yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimi. Bugün ötken prezidenttik saylauda dauıs beruudun ekinchi kezeñi ayaqtaldı. Дауыс беру процесіне әсер ететін және біздің басқармаға көрсетілген келеңсіз жағдай болған жоқ. Қарсылықтар бағаланды. Қатысқан сайлаушыларымызға алғысымды білдіремін. Сайлау түрк халқына құт береке алып келсін. Anadolu мен Анка ақпарат агенттіктері сайлаудың алдын ала нәтижесін жергілікті арналарда жариялайды. Онда саналған 81 провинциядағы ашылған сайлау жәшіктерінің проценті мен кандидаттардың үлесіне тиген дауыстар беріледі. Былайша айтқанда, бұл күн, бұл түн саяси белсенді түрік жұрты үшін ұзақ болмақ. Себебі бір дауыс туыстас түрік халқын 5 жыл бойы кімнің басқаратынын анықтамақ. Нәтижелерге тағы да бір көз жүгіртіп көрейін. Әлі де белгісіз, әлі жоғарғы сайлау кеңесі бұқаралық ақпарат құралдарында әлі нәтижені жариялауға рұқсат берген жоқ. Жоғарғы сайлау кеңесі жариялайтын болады. Жергілікті арналардың айтуынша, нақты нәтиже ертең жариялануы мүмкін. Бүгін 191 мыңнан астам сайлау учаскесінде сайлау құқығына ие азаматтардың саны 60.721.745. Оның қанша сайлау учаскесіне барған алдағы уақытта белгілі болмақ, Қасымхан. Түсінікті, Меруерт. Ендігі сұрақ, жалпы президент белгілі болды делік. Келесі әрекеттер қандай болмақ? Түркияда қандай дәстүр бар? Балкон мәлімдемесі дәстүрі бар. Бұған дейін бұл дәстүр президенттің мүше болған партия ғимаратынан жасалатын. Бірақ егер Реджеп Тайып Ердоған президент болып сайланатын болса, бұл жолы ол халыққа дәстүрлі түрде билік партиясы штабының балконынан емес, Бештепедегі резиденциясынан сөз сөйлеуі мүмкін деп күтілуде. Ал Кемал Кылычтарұлы республикалық халық партиясы ғимаратынан жұртшылыққа үн қатады. Қазірдің өзінде екі кандидаттың мәлімдеме жасайтын жеріне халық жинала бастады. Менде қазір бар ақпарат осы. Түсінікті, Меруерт, мардымды ақпаратыңызға рахмет. Қымбатты көрермен, Түркиядағы меншікті тілшіміз Меруерт Қанағат болатын бізбен тікелей байланысқа шыққан. Рахмет.